Бір шымшым ой. Ақымақтық пен даналық жұқпалы дерт сияқты тез сіңеді. Сондықтан жолдасты көзіңді ашып таңда. Бағың өскенше тілеуіңді ел де тілейді, өзің де тілейсің. Бағың өскен соң өзің ғана тілейсің. Молшылыққа белшеңнен батқың келе ме? Онда теңізге емес, өз теріңе малшын. Асылды сонда ғана табасың. Адам өзінің жанын ұсақ уайым, болымсыз қам қарекеттің дертімен былғаудан сақтауы керек. Адамның аса зор ерекшелігі ең қиын кедергілерді жеңудегі табандылығы. Өтірік жылдам шабады, шындық қадам-қадам басады, бірақ сонда да уақытында жетіп келеді. Адам сыртқы көрінісімен қарсы алынады, ішкі дүниесімен шығарып салынады. Ағаш қаншалықты биік болса да, жапырақтары жерге түседі. Біліп айтқан сөзге құн жетпейді, тауып айтқан сөзге шын жетпейді. Өзің білмесең, білгендерден үйрен, үйренгеннен ештеңең кетпейді. Сосын істермін. Сіздің армандарыңызды тұншықтырып, уақыт өте келе өзіңізбен бірге көмілетін жаман ауру. Өзіңді өзгерту қаншалықты қиын екенін ойлап көр. Сол кезде өзгені өзгертемін деген талпынысыңның бос әурешілдігін түсінесің. Біз теңізге тамған тамшыдай ғана ақыл тыңдаймыз, есесіне оны шелектеп таратамыз. Жастық шақ даналықты қабылдайтын уақыт, кәрілік оны пайдаланатын уақыт. Риясыз адалдық қымбат тұрады, алайда арзан бағаланады. Ешқашанда ешкімді жамандама, ең жаман деген адамның да өз жақсылығы болады. Ештеңе істемеген адам ешқашан қателеспейді. Ақымақтық пен даналық жұқпалы дерт сияқты тез сіңеді. Сондықтан жолдасты көзіңді ашып таңда. Біз даналықты 3 жолмен үйренеміз. Ойлану ең ізгі жол, еліктеу ең жеңіл жол, және 3-ші тәжірибе жолы ең ауыр жол. Егер ісім өнсін десең, ретін тап. Ешқашанда үлкен қиыншылықтарсыз үлкен істер болмайды. Бақыттың мәні парасаттылықта, әркімнің өз алдына игілікті мақсат қоя білуінде. Ол мақсат тек кездейсоқ рахат үшін емес, шынайы игілік үшін бағытталуында. Адамның өз мінез құлқын, іс-әрекетін ерікті түрде өзгертіп, ізгілікке бағыттап отыруында. Алға ұмтылу өмірдің мақсаты осы. Өмірдің мәні мақсатқа жету жолындағы іс-әрекеттің парасаттылығы мен пәрменділігінде. Ендеше тұрмыс тіршіліктің әрбір сәтінде алда үлкен мақсат тұруға тиіс. Өмірдің қысқалығы сонша, ол туралы ойланып та үлгермейсің. Өмір бұл қазір, ол кеше немесе ертең емес. Өмір жылау, күрсіну және күлкіден тұрады, алайда күрсіну басымырақ. Біз көне өмірге сүйсінеміз, бірақ қазіргі заманмен өмір сүреміз. Өмірді басқалардың қалауымен емес, өз қалауыңша сүр. Олардың үмітін ақтай аласың ба, жоқ па, ажал келгенде жалғыз қарсы аласың. Сондықтан ешкімнен көмек күтпе, жеңіске өзің жет. Өмірде ең бастысы отбасы. Мансап сені үйде күтіп отырмайды, ақша көз жасыңды сүртпейді, атақ даңқ түнде құшағына қыспайды. Өмірдің қара сызықтары туды ма, еңсеңді түсірме, өзіңе сеніміңді жоғалтпа, өйткені ең ұзақ түннен кейін де таң атады.
Біреуге бір жақсылық жасап, одан бірден алғыс күтуге болмайды. Бақыт дегеніміз жақсы денсаулық пен нашар есте сақтау қабілеті. Адамға қажеттілігін берсеңіз, жайлылықты қалайтын болады. Жайлылықпен қамтамасыз етсеңіз, молшылыққа еліктейді. Молшылықты жаудырсаңыз, талғампазданады. Талғампаздықты қолға ұстатсаңыз, ессіздікті іздейді. Осының барлығын беретін болсаңыз, ол қалаған затымды бермедің деп шағымданатын болады. Қабырға ылғалдан тозады, адам сағыныштан күйрейді. Сөзді бағалау, сөзге тоқтау, сөзден мағына іздеу адамды мәдениеттендіре түседі. Көкіректе сәулесі жоқтың көңілінде сенімі жоқ. Бақытты болу дегеніміз рақат сезімде жүру. Адам өмірінің басым көпшілігі жұмыспен өтеді. Сондықтан алдымен істеген жұмысыңнан рақат тап. Өзіңді өзің қадағала. Біреуге жәрдем беру рақатын сезін. Адам әлемді қаншалықты таныса, соншалық өзін де тани түседі. Өзін өзі қалай тануға болады? Борышыңды өтей бастаған сәттен бастап-ақ өзіңді тани аласың. Ешкімге қызғанышпен қарамаңыз. Қызғаныш ауруға апаратын баспалдақ тәрізді. Кез келген ортаға өнеріңмен емес, мінезіңмен сиясың. Өмір бізге ешқандай кепілдік бермейді, ол бізге мүмкіндік береді.